Шымкенттегінің нөмір екінші қалалық ауруханада алғаш рет аортаның аневризмасы кезінде абдоминалды аортаға стен графт эндопротезін орнату отасы жасалды. Күрделі ота Нұр-Сұлтан қаласындағы University Medical Center корпоративті қоры интервенциялық радиология бөлімінің меңгерушісі Виктор Землянский және нөмір екінші ауруханасының бас дәрігері Асқар Рахматуллаевтың қатысуымен өтті. Операция жасалған науқас 1951 жылғы қала тұрғыны. Егде жастағы кісі аяғының ауырсынуымен және аяқ тамырларының шағымымен келген. Қосымша зерттеу барысында ішті қолқанның аневризмасы анықталған. Аневризма үлкен және оның жарылу қаупі болғандықтан науқастың өмірін аман алып қалу үшін жедел түрде ота жасау қажет болған. Операция барысында хирургтар науқасқа тіліксіз ішті қолқаға стен графт орнатып берді. Аорта адам ағзасының қабырғалары тығы және мықты болып келетін ең үлкен қан тамыры. Алайда кейбір жағдайларда олардың қабырғалары әлсіреуі мүмкін және бұл жағдайда олар кеңейет немесе аортаның аневризмасы туындай. Мұндай жағдайда аорта жыртылуы мүмкін. Мұндай дерт көбіне 60 жастан асқан ер азаматтарда кездеседі. Аорта аневризмасының жыртылуы жиі қолайсыз нәтижеге әкелетін ауыр асқыну болып табылады. Сондықтан ауруды ерте кезеңде анықтап емін табу өте маңызды.